Молдовадағы референдумда дауыс бергендердің жартысынан астамы еуро интеграцияға қарсы шықты. Бұл дауыстың 96%-ын өңденгеннен кейін бастапқы нәтиже. Азаматтар Молдова Республикасын Еуропалық одаққа қосу мақсатында конституцияға өзгерістер енгізуді қолдайсыз ба деген сұраққа «Я, жоқ» деп жауап беру керек болған. Түзету елдің ата заңы еуроодақ ережелері Молдовадағы заңдардан биік тұрады дегенді қарастырады. Елде референдуммен бірге президент сайлауы да өтті. Онда қазіргі мемлекет басшысы Майя Санду 35% дауысқа ие болған. Ал оның басты қарсыласы бұрынғы бас прокурор Александр Стояноглу Сандудан 5%-ға қалыс қалған. Сарапшылар екі үміткер екінші кезеңде қайта додаға түсуі мүмкін деп болжайды.